Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuh. Kırmetli jamağat, Allah Ta'ala jasağan kulşılıklarımızdı kabul etsin. İstegen kınarlarımız bolsa jumadan jumağa, ya Allah Ta'ala hadisleri kelgendey iki juman arasında kınarlar keşirledi eken, bizdin de kınamızdı keşir gör ya Rahman Rahim. Ya Allah Ta'ala otbasımızga bereke bergeysin. Ya Allah Ta'ala elimizde türlü paleralardan korgay gör. Bugünkü vaazımızın tahribi bul ızgı amal jasau, ızgı istiu. Bilemiz bul dinimizde negizgi nerselerin biri, negizgi musulmanın jasaytın nersesi, maksadı. Ötkeni musulman adam sol arkılı Rabbisinin razılığın tavıp peşke varadı. Sol arkılı dərjesi köterilet. Sondan da biz bilemiz Fatiha suresinde de biz künüge aytamız Euzu billahi mineşşeytanirracim İyyaka na'budu ve iyyaka nasta'in. Bir özün sağan gana biz kulşuluk etemiz. Bir özünen gana jardim tilemiz. Bu jerde de ne? Amal nersesi var. İyyaka na'budu, sağan gana kulşuluk kılamız. Fatiha suresinde künüge Allah Ta'ala'ğa biz osay jalbıranıp namazlarda aytamız. Va Allah'ım, sen üşün namaz kılıp okup atırım. Sen üşün kulşuluk jasap atırım. Sen üşün jaksı ister istep jatırmın. Ötkeni Allah Ta'ala kulşuluk etu barlık ızgısımız soğan kiredi. Sondan da mine Allah Ta'ala Fatiha suresinde de sonun manızlığın bizge kaytadan bizde aytıp jatır. Basınan bastap bizge sonu eskertip jatır. Keyin Bakara suresine karaytın bolsak, Bakara suresinin bu alğaşkı 5 ayatları tağı da olsa musulman kullarının Allah Ta'ala sifatlarını aytadı. Sütüp bulay de bastaladı Bakara suresi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la rayba fi. Alif lam mim. Bu kitapta eşkanday kümen yok. Onun hakikat ekenine. Onun Allah'dan ekenine. O kitap ne istiydi? Hudallil muttaqin. Takva kuldarın Allah'dan şınayı korkatın pencelerin tura yolga salat deydi. Yendi sol Kudaydan korkatın pencelerin sifatı kanday? Olar ne istiydi? Allah Ta'ala aytat: "Ellezina yu'minuna bil gayb." Olar gayb qayman keltiredi. Körünbeytin nersege. Ya Allah Ta'alanı biz belkim körmeytin çıxarmız. Ya biz ahiretti körmedik. Bırak biz oğan nahtı senemiz. Peygamberler bunu aytıp ketti. Jäne de bizdin aqılımız da sol nerseni aytat. Sondan da mine iman keltirgenler gaybqa senet deydi Allah Ta'ala. Ve yuqimunassala, jäne olar namaz oqıydı. Şinmen de gaybqa ahiret künge sengen adam gana izgi amal jasauğa kumar boladı. Izgi amal jasauğa tırısadı. Ötkene şinmen de gaybqa iman keltirsen Allah'a İman keltirsen ne olesin? Allah Ta'ala'nı kaytıp razı kılam men. Ahiret künde men aburoyum kaytıp öset. Ahiret künde men maskara bolmayın ba degen wayım bolat. Men biruwdi aldasam da Allah Ta'ala bäribir onu bilet. Ahiret künde men bäribir bunu jasıray almayım. Bul bäribir barlığı aşılat. Sondan da mine Allah Ta'ala "Ellezina yu'minuna bil gayb" olar gaybqa iman keltiret deydi. Sosun ne deydi? "Ve yuqimuna ssalata" olar namazı tiyanıqtı orındaydı. Şimdi de gaybqa iman keltirgen adam, Allah'dan korkan adam, Allah'a ümit etken adam ol namazdı vaktinde okuydu. Barlık sünnetlerin, mustahapların tolkanda orındaydı. Ve mimma razaqnahum yunfiqun, jäne olar biz oların özlerine rızık etip nasip etken sol mal mülüklerinden olar başkalarga jumsaydı. Nafaka beret. Ne karap atsak Allah Ta'ala bizge tek kana "Mağan kulşuluk kılındar, mağan namaz okındar" gana demeydi, özgelerge de kömek jasandar deydi. Ne, birinci, bul namaz Allah men bizdin baylanısımız. Ekinci, bizge Allah Ta'ala koğamğa kömektesindir, pakırlara kömektesindir, muhtajğa kömektesindir. Mine osınday is jasandar deydi Allah Ta'ala. Sondan da "Mimma razaqnahum yunfiqun" Allah Ta'ala ne osılay musulmandardın amalın aytat. Кейінгі аяттар өзіңізге белгілі «Валлазина юминуна бима унзила илейка» және олар саған түсірілген, яғни Құранға иман етеді. «Вама унзила мин қаблик»
Public және сенен бұрын түскен кітаптарға, пайғамбарларға түскен парақтарға олар иман етеді. Вабил ахироти хум юқинун, қайтадан олар ақыретке апайқын сенеді дейді Алла Тағала. Міне, осы момын пенделер намаз оқитын, ғайып қаймен келтіретін, басқаларға садақа беретін, басқаларға көмектесетін бұлармен не болады? Олар нәтижесі қандай? Улайка аля худан мир раббихим. Міне, осылар шынайы тура жолда дейді Алла Тағала. Ва улайка хумул муфлихун. Міне, осылар құтылады дейді Алла Тағала. Осылар табысқа жетеді. Міне, демек, иншалла осы ізгі істерді істейтін болсақ, біз табысқа жетеміз. Біз тура жолда боламыз. Ал тек қана мен иман келтіремін, жүрегім таза деп айту, бұл жетпейді екен. Алла Тағала ғайып қаймен келтіретін деп айтты. Намаз оқитын деп айтты. Басқаларға садақа беретін деп айтты. Ал тек қана мен жүрекпен иман келтіремін деген демек жеткіліксіз ол. Ол жақсы, ол бірінші баспалдақ. Бі ары қарай не істедіңіз? Егер біз бір жұмысқа барсақ, я мен осы жұмысты істей аламын деп, бірақ істемейтін болсақ, бізге біреу жалақы бере ме? Біреу бізден разы бола ма? Болмайды. Сондықтан тек қана құр сөз ол жеткіліксіз. Амал жасау ол өте маңызды іс. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламда болған күшейтіп айтады: "Ма нахайтукум анху фачтанибу". Егер мен бір нәрседен сіздерді тыятын болсам, онда одан сақтаныңдар. "Ва ма амартукум бихи фафалу минху мастатуатум". Ал егер мен сіздерге бір нәрсені бұйыратын болсам, онда шамаларың келгенше соны жасаңдар дейді Алла Тағала. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады: "Соны жасаңдар". Демек, Алла Тағала бір нәрсе бұйырса, пайғамбар бір нәрсе соны айтса, бірден соны істеу керек шамамыз келгенше дейін. فَإِنَّمَا أَهْلَكَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ كَثْرَةُ مَسَائِلِهِمْ وَاخْتِلَافُهُمْ عَلَى أَنْبِيَائِهِمْ. Сіздердің бұрынғы қауымдарды құртқан нәрсе ол көп сұрақ қою және пайғамбарларына қарсы келу. Я айтасың бір адамға: "Ұрлама, біреудің Алла жібін аттама, намаз оқы, жақсы адам бол". Кім барып кетті? Кім барып келіпті дейді? Кім көріп келіпті дейді? Не істейін бұны істеп деген сұрақтар қояды. Не пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бізді айтып жатыр, бұрынғыларды құртқан нәрсе не дейді? Көп сұрақ қою дейді. Пайдасыз сұрақ. Жақсы бол деп жатырмық біз, жаман нәрсе айтып жатырмық па саған? Кім барып келіпті дейді? Пайғамбарлар барып келді, көрді ғой, ғайыпты көрді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам миғражға көтерілді, тозақты көрді, пейішті көрді, айтып жатыр, келді ғой. Пайғамбар Мұхаммедтің келгені нақты белгілі, ешқандай тарих шоуын жоққа шығармайды. 7-ші ғасырда келген, қабірі Мединада жатыр саллаллаху алейхи уассалам. Қабірдің өзі бізге анық келген, нақты бәрі 100% біледі, ол қабір осындай екен. Яғни бәрі ап-ашық. Ол Цезарьға хат жазған кезінде, Византияға хат жазған сол хаттар да бар. Яғни барлығы нақты бұл нәрсе келінген. Сондықтан да көп сұрақ қойып пайғамбарға қарсы келу бұл адамдарды құртатын нәрсе екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтқандай, мен бір нәрсені бұйырсам, шамаларың келгенше соны жасаңдар дейді. Бір кісі пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға келіп былай деп айтыпты: "Араайта иза соллайту ас-салаватил мактубат ва сумту рамадан ва ахлалту халал ва харрамту аль-харам ва лам азид аля залика шайа аадхулу аль-жанна?" Қала наам. Ва Алла елшісі дейді бір кісі келіп: "Сен қалай ойлайсың? Егер мен 5 парыз намазды оқсам, Рамазан айында ораза тұтсам, адал нәрсені адал деп білсем, арам нәрсені арам деп білсем, және бұның үстіне еш нәрсе қоспасам өмірімде, мен пешке кірем бе?" дейді. Сол кезде пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам қысқа ғана қайырып: "Иә" дейді. "Иә, кіресің" дейді. Сөйтіп бір риуаяттарда, бір хадистерде келеді, ана кісі айтады екен: "Болды, мен осыған еш нәрсе қоспаймын" деп кетіп қалады екен. Бүкіл нәрсені айтып кетті. Парыз нәрсені орындап жатыр, намаз оқимын дейді, ораза ұстаймын дейді, адал нәрсені адал деп білемін дейді. Яғни біреу арам нәрсені арам деп білемін, біреудің Алла жібін аттамаймын, біреуге тиіспеймін, біреуге зұлымдық жасамаймын, қан төкпеймін ешкімнің, тек адал нәрсені істеймін. Бол, пешке кіресің дейді. Міне, оп-оңай ғана нәрсе. Қатты да қиын нәрсе емес. Әрине бір қиыншылықтар кездеседі, бір нәрселер кездеседі, бірақ мүмкін емес деген соншалықты бір қиялдағы бір нәрсе емес, қарапайым нәрселерді айтып жатыр. Иншалла соның барын орындасақ өміріміз де түзеледі, отбасымыз да түзеледі, қоғамымыз да түзеледі, ең соңында ақыретіміз түзеледі. Сондықтан да иншалла осыған амал ету керек. Енді біз білеміз, бұл дүниеде кей кезде қатты біз қызығып әрекет жасаймыз, дүние табуға ұмтыламыз,
керек болса бирөөнү алар жыбын аттайбыз, өкүнүчкө орай кийгизде болсок бирөөгө зулумдук жасайбыз, сол мансапка жетебиз деп. Бирок акыр сонунда баарыбыз кайтабыз жана Алланын алдына барабыз. Жана Алла Таала биздин мал жыйганыбызды, биздин аброюбузду, мансабыбызды карамайды. Эң сонунда амалыбыз болот. Эң кымбат нерсе. Сондуктан Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Ятфаул майита саласун, файарджу уснани ва ябка вахидун". Бир адам кайтыш болгон кезде онун артынан үч нерсеси эрип барат дейт. Сүйтүп эки нерсеси кийин карай кайтып, өзү менен тек гана бир нерсеси калат. Ким дегенде олар не нерселер? Ятбауху ахлуху ва малуху ва амалуху. Онун артынан онун жануясы, туустары барат, яны. Мал дүйнөсү осында болот айла. Ва амалуху жана истеген истери дейт. Кийин сонунда баары адам көмүлгөндөн кийин жануясы, туустары баарлыгы кайтат. Мал мүлкү болсо дүйнөдө башкаларга таратылат. Мура ретинде бөлүнүп тастайды. Өзү менен калатыны гана не? Амалы гана. Амалы гана. Сондуктан да курметтүү жамаат, амалга катты мән берүү керек. Биз күнүбүздү өлчөйкчү, 24 саатта биз жакшы сөздү көп сөйлөп атырыкпа, жаман сөздү көп сөйлөп атырыкпа? Жакшы иштерибиз көппү, жаман иштерибиз көппү? Сондай 24 саат ойлоңуз, ар бир 24 саат бир тәүлүк, бир күн, бөлөк бир папка сыякты караңыз. Эртең кыйметтүү баарыбыз эсеп беребиз. Ар бир күн осылай ачылат. Китапча сыякты ачылат. Билебиз, э, китапта туратылат. Сол жерде каралат. Бул күндө биз не амал иштедик? Не жасадык? Намаз түгел ме? Рамазанда ораза түгел ме? Башкасы түгел ме? Барлыгы каралат. Сондуктан да биздин амалыбыз эң маанызды нерсе. Я жануя бар, я отбасыбыз бар. Он барлыгы дурус, бирок кайтыш болсок, алар осында калат. Биз гана каламыз амал менен. Сондуктан да кичкене амал маселесин көбүрөөк ойлоо керек. Мындай бир жакшы окуя айтылат. Бир киши дейт, жумуштан кайтып келип, өз бала чагасына бир таттуу нерселер келет, бир жемиштер келет. Энди баарыбыз сүйтөбүз го үйгө келген кезде. Сүйтүп өзү таштап кетет да, башка бир шарба менен чыгып кетет экен. Сүйтүп үйүнө келсе, жанагы жемиштен да эч нерсе калмапты, таттыдан да эч нерсе калмапты. Өзүн эч нерсе калдырмаган го бала чагасы. Көргөндө бирден баарын тосуп койгон. Сонда ана кісі ойланып шығып кеткен екен да үйден. Сөйтіп ана кісі бірнеше күн жоқ екен. Бар уайымдайды, ана кісі қайда кетті, әкеміз не болды, күйеуім не болды? Бір уақытта қайтып келеді. Ва отағасы қайда болдыңыз, не істедіңіз? Мен дейді ақыретті ойлап бастап, өз біраз жұмыс деп жинаған ақшама қаражат қосып, мешіт салдыруға қаражат құйдым деген екен, қараңыз. Не ол адам түсінді. Отбасы я жақсы дұрыс, отбасымыз үшін жұмыс жасаймыз, бірақ олар әрдайым сіз жайлы ойламайды ғой. Қайтыс болсаңыз да бір уақыттан кейін бәріміз ұмытыламыз. Сондықтан да мен ақыретті көбірек ойлауым керекпін. Ақыретте не істеймін? Ақыретте жауабым қалай болады? Сөйтіп ол мешіт салдырған екен. Білеміз, бұл яғни садақатул жария, таусылмас садақа дейді ғой. Адам қайтыс болса да бәрібір сауабы өзіне құйылады. Өзіне сауап бара береді. Сондықтан да міне осы дүниеде кішкене ақыретті көбірек ойлап бірінші орынға қою керек. Алла тағала бір аятта айтады ғой: "Аузу биллахи мин шайтанир раджим. Я айюхаллазина аману ла тулхикум амвалукум ва ла аулядукум ан зикриллах. Ва иман келтіргендер, сендердің мал дүниелерін, бала шағаларын сіздерді Алланың зікірінен тосып қоймасын" дейді. Бөгет болмасын дейді қараңыз. Бөгет болмасын бұл нәрселер. Ва май яфъалу залика, ал кімде кім бұл нәрсені істесе, яғни көбірек өз мал дүниесімен шұғылданса, көбірек өз жанұясымен шұғылданса, сөйтіп барлығын соны істеп Алланың зікірін ұмытса, фаулайка хумул хасирун, міне солар нағыз қасірет шеккендер дейді қараңыз. Нағыз қасірет шеккендер. Сондықтан да әрбіріміз Алланың алдында біз қандаймыз, Алла тағала біз жайында не ойлайды, біздің амалымыз түгел ме, соны көбірек ойлауымыз керек екен. Тіпті білеміз, Зілзала сүресінде Алла тағала айтады бізге, кімде кім шан тозандай бір жақсылық істесе, соны көреді дейді қияметте. Кімде кім бір шан тозандай жамандық істесе, оны да көреді дейді қиямет күнінде. Барлығы саналады. Ешбіріміз мына нәрсені істеп кеттік, бұған мән берілмеді ау, Алла тағала бұны көрмейтін шығар деген нәрсе жоқ. Бүкіл нәрсе саналып жатыр. Періштелер қасымызда тұр. Барлық нәрсені жазып алады. Ва ма йалфизу мин қаулин илля ладайхи рақибун атид. Адам баласы қандай да сөз енді ғана сөйлесе дейді, бірден оны қағып алатын, жазып алатын періштелер бар дейді Алла тағала. Бүкіл амалымыз жазылып жатыр. Сондықтан да бұны әрдайым бірінші орынға қою керек. Амалым қандай? Мен таңертең Құран оқыдым ба? Бір дұға істедім ба? Зікір еттім ба?
Алла риза болсун, бүгүн мен не истедим деп кибир кисилер жазып коёду го кечке карап. Шын мен не истеп жатырмын? Энди арине кандай да бир амал жасау үчүн адам баласына эң абелги ыхлас кажет. Шынайы Алла риза болсун истеу керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям иннамал амалу бинният деген, э? Расында әрбір амалдар ниетке байланысты дейді. Яғни ниетің қандай? Кейбір адамдар намаз оқуы мүмкін, бірақ біреуге көрсету үшін оқуы мүмкін. Оны бір Алла біледі. Садақа жасау мүмкін, бірақ мақсаты мәшһүр болу, танымал болу, қандай садақа жасапты деп көрсету. Алла Тағала бұл нәрсе керек емес. Я, амал жасау керек, бірақ бірінші ықыласты болу керек. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям иннамал амалу бинният деген амалдар ниетке байланысты дейді. Яғни бір іс дейді ғалымдар, сырт көзге бір дүниенің ісі тірлігі болып көрінуі мүмкін, бірақ жақсы ниет оны ақырет амалына айналдырады дейді. Мысалы, бір адам әшейін бір көше сыпырып жүр болуы мүмкін, немесе әшейін бір таяқты көтеріп алып тастауы мүмкін, бірақ жүрегінің ниеті қандай? Біреу барып соған басып қоймасын, біреуге жаңағы бұл кедергі жасамасын, сондай ниетпен алуы мүмкін да бұны. Сондықтан да Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бір кісі жайында айтады, бір адам дейді бұрынғы уақытта мына жолдан бір кедергіні алып тастайын, мұсылмандарға, имандыларға бұл зиян тимесін, адамдарға зиян тимесін, сөйтіп сол себепті пейішке кірді дейді. Қараңыз, соншалықты кім не істеп жатыр білмейміз. Кей кезде бір қарапайым іс деген сияқты, телефонмен сөйлесіп отырған сияқты, әшейін жатқан сияқты, бірақ негізі ол адам бір жақсы нәрсені ойлап жатыр. Алла риза үшін бір нәрсені істеп жатыр да, Алла тағала оның қарымтасын береді. Ал керісінше намаз сияқты, ораза сияқты, немесе басқа бір істер тек қана дүние үшін, мақсат үшін жасалса, Алла тағала оны қабыл етпейді. Бұны Алла тағала өзінің Хаш сүресінің 37-ші аятта былай деп баяндайды. Аузу биллахи мин шайтанир раджим. Лян яналаллаха лухумуха ва ля димауха, валакин яналуху тақва минкум. Алла тағала сіздер сойған құрбандықтарының еті де жетпейді, қаны да жетпейді дейді. Еті де жетпейді, қаны да жетпейді дейді. Яғни біз құрбандық шаламыз, дұрыс, Алла риза болсын. Бірақ Аллаға ол ет керек емес, ол ет Аллаға бармайды. Ол қанда керек емес, ол қанда Аллаға бармайды. Валакин яналуху тақва минкум. Бірақ Аллаға жететіні сіздердің шынайы ниетіңіз дейді, тақуалығыңыз. Міне сол нәрсе Аллаға жетеді. Сондықтан да әрбір істі біз қандай ниетпен жасап жатырмыз, не үшін жасап жатырмыз, соны байқауымыз керекпіз. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям тағы айтады: «Инна Аллаха тойибун ля яқбалу илля тойиба». Расында Алла тағала көркем, көркем нәрсені ғана қабыл етеді дейді. Көркем нәрсені ғана. Яғни кей кезде бір адамға бір зекет бер десем, ең жаман малын алып шығады да. Бір садақа бер десем, ең аз сондай бір нәрсесін алып шығады. Немесе біреуге бір нәрсе бөліс десең, сол бөліскен затын ең жаман алып шығады. Жоқ, инна Аллаха тойибун, Алла тағала көркем, жақсы. Ля яқбалу илля тойиба, тек қана жақсы нәрсені қабыл етеді дейді. Шынайы нәрсені қабыл етеді. Ва инна Аллаха амара аль-муминин бима амара бихил мурсалин. Және де Алла тағала мұсылмандарға не нәрсені әмір етті дейді. Пайғамбарларға нені әмір еткен болса, нені бұйырған болса, мұсылмандарға соны бұйырды. Сөйтіп Алла тағала айтты дейді: «Я айюхар русулу, кулу мин тойибати ва амалу салиха». Әй пайғамбарлар, Алла тағала айтты: «Адал нәрсені жеңдер және ізгі істендер» дейді. Қараңыз, пайғамбар да бұларға кіреді. Е, пайғамбарға да Алла тағала ізгі істемесең болады деп айтқан жоқ. «Уа амалу салиха», сендерде де ізгі іс жасаңдар дейді Алла тағала. «Инни бима таамалуна алим», мен сіздер не жасап жатқаныңызды білемін дейді Алла тағала. Және Алла тағала бізге, басқа пайғамбарлардан өзге иман келтіргендерге былай дейді: «Я айюхаллазина аману, кулу мин тойибати ма разақнакум». «Кулу мин тойибати ма разақнакум». Және тура солай Алла тағала иман еткендерге айтады: «Мен сіздерге рызық етіп келген нәрсе адалынан жеңдер және ізгі іс жасаңдар» дейді Алла тағала. «Ізгі іс жасаңдар». Бізге де тура солай. Пайғамбарлар болсын, момындар болсын, барлығымыз ізгі іс жасауымыз қажет. Кейін Алла елшісі осы хадистің жалғасында бір адам жайында айтады. Сапарда қалған дейді, қолын көтереді Алладан дұға сұрап, бірақ оның ішкені харам дейді, жегені бәрі арам нәрселер, адал емес нәрселер. Кейгі нәрсесі де арам, яғни біреудің қанын төгіп алған, біреуден ұрлық жасап киіп алған киімдері арам жолмен тапқан. Бұл адамға қалайша
дугасына жооп берилет дейт. Алла Таала калайша оган карайт, калайша оган жооп берет дейт. Демек мине адал нерсени жеу, ызгы истеу дугамыздын да кабыл етүүнө осыган катты септигин тегизет. Эгер амалыбыз аз болот болсо, ызгы амалыбыз жок болот болсо, демек дугамыз да Алла Таалынын алдында кабылдамау абдан мүмкүн. Кудай бунун бизди сактасын. Жанды Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Караңыз, соңчалыкта Алла Таала бизге мейримди, жаксы истерди соңчалык Алла Таала жаксы көрөт. Сол үчүн мен Куран Каримде көп я юхаллазина аману ва амилус салихат. Я юхаллазина аману Алла Таала айтат. Эй иман келтиргендер, ал бир нерсени айткан кезде инналазина аману ва амилус салихат расында иман эткендер жана изги истегендер көп нерсе айтат Алла Таала. Иман этип жана изги истегендер калдырмайт. Иман эткен жана изги истегендер өтө сирек келүү мүмкүн болот. Ва амилус салихат Алла Таала көп айтат изги истегендер. Демек изги истеу өтө маңыздуу нерсе. Алла Таала муну жаксы көрөт жана мунун даражасын өтө катты көтөрөт. Келеси хадис Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын далил: "Инна Аллаха катабал хасанати ва сайят, сумма байяна залик". Расында Алла Таала жаксы истерди де, жаман истерди де баарын жазып койгон дейт, күнөөлүү истерди. Яны кийин муну бизге баарын баяндап берген. Кандай нерсе жаксы, кандай нерсе жаман, баарын баяндап берди дейт. Фаман хамма би хасанатин фалам яамалха катабаха Аллаху лаху индаху хасанатун камила. Кимде ким бир жаксылык жасайын деп, бирок аны исте алмай калатын болса, баары бир Алла Таала оган толук кандай бир жаксылык жазат дейт. Карандыз, канчалыкты бул изги ис тек гана истеу эмес, армандоо, сону ниет этүү, соган бел буунун өзү Алла Таала жаксы көрөт. Мисалы бир адамга мен көмөктөшөйүн. Бир кандай да бир кыйынчылык бар, садакасы керек чыгар оган, немесе бир жүгүн көтөрүү керек чыгар. Бирок сиз барайын деп аткан кезде башка бирөө барып койду. Башка бирөө көмөктөшүп жиберди. Бәрі Алла Таала сол үшін сізге жақсы іс жазады екен. Қаншалықты Алла Таала мейірімді. Файн хуа хамма биха фа амилаха катабаха Аллаху лаху индаху ашра хасанат. Ал егер адам баласы соны ниет етіп жақсылықты, кейін артынша оны істесе дейді. Барыңыз да сол кісіге садақа беріңіз. Барыңыз сол кісінің жүгін көтеріп көмектестіңіз. Ол адамның машинасы оталмай қалды ма, көмектесіп беріңіз. Алла Таала оған дейді. Он жақсылық жазады дейді. Бір істеген жақсылығына иля сабиъи миати дыафин иля адаафин касиратин 700 есеге дейін тіпті одан да асып Алла Таала оған бере береді екен. Қараңыз, бір жақсылықты жасау өзі ықласпен шынымен Алла Таала бізге қаншалықты нәрселер жазып береді. Және керісінше күнәлі ісші күнә істеу қалай болады? Оман хамма би сайиатин фалам яамалха катабаха Аллаху лаху индаху хасанатан камила. Кімде кім бір жамандық істейін деп соған бел болса, бірақ кейін оны істемесе, тәрк етсе, Алла Таала оған жақсылық жазып береді. Қараңыз, қайтадан сауап жазып береді. Бір күнә істеймін дедіңіз, мынаның затын алып кетейінші, мынаған барып тиісейінші, кейін Алланы еске алдыңыз. Жоқ, бұл нәрсе күнәлі іс қой, бұл нәрсені істемеу керек. Сөйтіп оны бас тарттыңыз да Алла Таала жақсылық жазады екен. Ал егер дейді файн хуа хамма биха фа амилаха катабаха Аллаху лаху сайиатан вахида, ал егер бір адам жамандықты ойлап сол жамандықты іске асырса дейді, Алла Таала оған тек қана дейді бір күнә ғана жазады дейді. Қаншалықты болған мейірімі. Қараңыз, жақсылықты істесек, жүзеге асырсақ, он жақсылық 700 есеге дейін одан да көп Алла Таала ниетімізге қарай асырып бере береді. Бір жамандық ниет еттік, бұны істедік нәпсімізге беріліп, бірақ күнә ғана жазылады. Бірақ күнә ғана жазылады. Енді қалайша біз Алла Таалаға қарай ұмтылмаймыз? Қалайша біз қандай да бір үзір табамыз намаз оқымауға, жақсы іс жасамауға? Бұл намаз оқу Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сұраған кезде ең жақсы амал қандай? Ас-салату аля вақтиха, уақытылы жасалған оқылған намаз дейді. Және де қиямет күні ең бірінші сұралатын ол намаз. Дұрыс, жұма күні келіп жұма намаз оқуыңыз ол парыз нәрсе, бірақ басқа бес уақыттар ол бәрібір сұралады ғой. Тек жұма оқыдым деп ешкім құтылмайды ғой бәрібір. Сондықтан да міне бес уақыт намазды кімде кім тек жұма намазын оқитын болса, бел буыңыздар, ниет қылыңыз, Алла Таала ресулымен бес уақыт намаз оқиын, Алла Таала жақын құл болайын. Ең жақын мезет Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям не дейді? Құлдың бір адамның сәжде еткен уақытында дейді, сәтте. Алла Таала ең жақын мезет ол. Сондықтан да бұл сәждені көбірек жасау керек. Бір кісі Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям, біз сенімен бірге пейіште көрші болғым келеді, онда маған көбірек сәжде жасаумен көмектес деген, көбірек намаз оқы дейді. Сондықтан да бұл пейішке кірудің кілті Алланы рыза қылатын нәрсе. Енді осы
көп нәфіл намаз оқуға, нәфіл ораза ұстау, жалпы ізгі істерді көп жасау, біреуге көмектесу, оның пайдасы қандай? Оның пайдасы өте зор. Соның тек қана бір шетін ғана айтып кетейік. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам Кудси хадисінде, яғни Алла Тағаланың сөзінен атына жеткізген хадисінде былай деп айтады. Алла Тағала өзі айтады: "Ман адали валиян фақад баразани бил мухараба". Немесе басқа рет: "Фақад азантуху бил харб". Кімде-кім менің досыма, менің жақыныма тисе дейді Алла Тағала, онда мен оған соғыс аштым дейді. Қараңыз, соғыс аштым, яғни Алла Тағала өзім қорғаймын дейді. Енді ол вали, жақын досы, жақын ол кім? "Ама тақарраба илайя абди би мисли адаи мафтараттуху алейхи". Менің құлым маған ең жақындайтын нәрсесі дейді, және одан астам еш нәрсемен жақындай алмайды мен оған парыз еткен нәрселерім дейді. Қараңыз, намаз оқу, ораза ұстау, зекет беру, қажылыққа бару, әке шешеге жақсы қарым-қатынаста болу, мен оған парыз еткен нәрселерім міне ол арқылы ғана маған жақындайды дейді. Міне менің досым болу үшін не істеу керек дейді Алла Тағала. "Уәлә язалу абди йатақаррабу илайя бинауафил хатта ухиббаху". Және менің құлым маған нәфіл намаз, қосымша ғибадатты, қосымша ораза ұстап, қосымша намаз оқып, қосымша жақсылық жасап маған жақындай береді, ақырында мен оны жақсы көріп қалам дейді. Яғни парыз нәрселерді орындап жатыр, қосымша оған нәфіл нәрселерді орындап жатыр, ең соңында мен оны жақсы көріп қалам дейді. "Файза ахбабтуху", ал енді мен оны жақсы көрсем дейді Алла Тағала, "кунту самаху лязи ясмау би", мен оның еститін құлағы болам дейді. "Ва басараху лязи юбсиру бихи", және оның көретін көзі болам. "Ва ядаху лати ябтышу биха", оның ұстайтын қолы болам дейді. "Ва рижляху лати ямши биха", оның жүретін аяғы болам дейді. Қараңыз, оның жүретін аяғы болам дейді. "Ва ла ин саалани ла утиянна", егер менен құлым бір нәрсе сұрайтын болса, мен оған міндетті түрде беремін дейді. "Ва ла ин истаазани ла уизанна", ал егер менен бір пана сұрайтын болса, көмек сұрайтын болса, жәрдем тілейтін болса, міндетті түрде сол жәрдемімді оған беремін дейді Алла Тағала. Қараңыз, міне Алла Тағаланың досы болу үшін, вали болу үшін көп нәрсе керек емес екен. Әулие дейді ғой, әулие болу үшін көп нәрсе керек емес екен. Парыз нәрсені жаса, қосымша құлшылықты қыл, уақытыңыз болса тахаджуд намаз жақындап істеңіз, дүйсенбі бейсенбі ораза тұтыңыз, міне иншалла сол харам нәрсені тыйылыңыз, Алла Тағаланың жақын құлы боласыз. Сол кезде Алла Тағала көретін көзіңіз, еститін құлағыңыз, жүретін аяғыңыз, ұстайтын қолыңыз болады. Бір сізге соғыс ашатын болса, Алла Тағала оған соғыс ашады. Құдай, қараңыз, қандай бұл өте үлкен нәрсе. Және де ізгі істеудің ең бізге тағы да өмірде, дүниеде керек болатын нәрсесі, бізге қиямет күні әрине пайдасын тигізеді, бірақ сонымен қоса дүниеде де Алла Тағала біздің қиыншылықтан бізді құтқарады. Сондай бір үміт үзген сәтте, ешкім бізге көмектесе алмайтын уақытта, сол ізгі іс деген себепті Алла Тағала бізге көмектесіп жібереді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам бір оқиға айтады. Сендерден бұрын дейді бір топ адам бір жолға шықты дейді. Бір риуаятта үш адам шықты деп айтады. Сөйтіп олар, яғни сапарда кішкене жол ұзақ болған соң, кішкене қиналған соң, және де сол уақытта жаңбыр жауып паналайтын жер табылмаған соң, бір таудың ішіндегі үңгірге кіріп кетеді екен ол кісілер. Сөйтіп кіргеннен кейін Алланың қалауымен сол таудан тас домалап, үлкен бір жартас тас олардың үңгірдің кіретін шығатын жерін жауып қояды екен. Сол кезде ана кісілер отырған кезде айтады, енді біз Алла ризалығы үшін істеген істерді айтып, сол арқылы Алладан жәрдем сұрайық, тек осы нәрсе бізді құтқарады дейді. Сөйтіп әрбірі өзінің ізгі ісін айта бастайды. Сол кезде біреу айтады, мен кезінде дейді мал бағатын едім, және мал бағып кешке келген кезде енді сүт алып келетін шелекпен, ең бірінші дейді мен сондай әдетім бар еді, әке шешеме беретін дейді сүтті, кейін бала шағама беремін, әке шешем бірінші беретін. Сөйтіп бір күні мен кешігіп қалдым, кішкене мал жайлаймын деп алысқа кетіп қалдым. Сөйтіп келген кезде қарасам әке шешем ұйықтап қалыпты дейді. Енді ал бәрібір балалар келіп, кішкентай балаларым жылап сүт сұрап жатыр дейді. Ал ол кісінің әдеті қандай еді? Бірінші әке шешесіне сүт беру. Сөйтіп мен дейді таң атқанша дейін сол сүтті ұстап бала шағама бермедім дейді. Қараңыз, сөйтіп әке шешем ойған кезде оларға құйып, бірінші соларға сүт бердім дейді. Уа Алла Тағала, егер мен бұл істі сенің разылығың үшін істеген болсам, онда бізге көмектес дейді. Сол кезде жаңағы тастың, үңгірді жапқан тастың бір шеті ашылады екен. Сөйтіп екінші кісі айтады, кезінде дейді мені бір өте бір әдемі бір
әдем бір сондай бір қыз туысым бар еді дейді. Мен соған қатты ғашық болатын дейді. Өте қатты жақсы көретінмін. Бірақ дейді, ол маған әрдайым жоқ деп маған жақындамайтын. Бір кезде қатты кедейшілік басып, ол кісі амал жоқ, жаман іс істеуге менімен көнді дейді. Некесіз қатынасқа маған көнді дейді. Сөйтіп мен оған үлкен алтын ақша беріп, енді алдына отырайын деп отқан кезде, кәдімгідей отырып жақындасқан деп отқан кезде, ол маған айтты дейді, иттақилла, Алладан қорық дейді. Ла тафуккул хатима илля бихаққихи. Сен тек қана дейді, саған жіберілген хатты өзіне тиісті болса ғана аш дейді, қараңыз. Өзіне тиісті болса ғана аш, не деп отыр? Яғни мен қатынас тек некемен жаса дейді. Саған қатысы болмаған хатты ашпа дейді, мөрдің жаңағы бұзып ашпа, саған рұқсат емес. Сол кезде дейді, мен Алла Тағаладан қорқып бас тарттым дейді. Ва Алла Тағала дейді, егер мен бұл істі сен үшін істейтін болсам, онда маған көмек, бізге көмектес, бұл тасты аш дейді. Сол кезде жаңағы жартастың үштен екісі ашылады екен. Қараңыз. Үшінші адам айтады, кезінде дейді, мен бір егістік үшін жұмысшыларды алған едім дейді. Сөйтіп бәрін жұмыс біткен кезде жалақыларын бәрін беріп шықтым дейді. Бірақ бір кісінің жалақасын бере алмай қалдым, өйткені ол кісі кетіп қалды, мен оны таба алмай қалдым дейді. Қайда кетті деп. Бір күні дейді, біраз уақыт өтіп, ол қайтып келді. Менен не сұрап? Жалақы сұрап. Ал мен бұл жалақыны жай тұрмасын деп бір жақсы нәрсеге жұмсадым. Ол сиыр сатып алдым, басқа бір мал сатып алдым, көбейтіп жібердім дейді, оны былай айтқанда. Көбейтіп жібердім, құйып жібердім оны. Бір іске көп-көп жаңа одан мал шықты дейді. Сөйтіп мана кісіге айттым. Бүкіл мына көрбасың ба дейді, мына малды көрбасың ғой барлығын? Иә дейді. Бұл барлығы сенікі дейді. Сол кезде ана кісі таңғалды дейді. Сен не мазақ қыласың ба мен дейді. Жоқ дейді. Бұл барлығы сенікі, ал дейді. Сөйтіп ана кісі дейді, рыза болып, маған еш нәрсе қалдырмай бәрін алып кетті дейді. Уа Алла Тағала, егер мен бұл істі сенің ризалығың үшін істесем, онда бізге көмектес дейді. Сөйтіп жаңағы тастың барлығы түгелімен ашылады екен, жаңа кісілер құтылады екен. Қараңыз. Ізгі іс адамды қиын қыстау уақытта құтқарады екен. Иә, уақытымыз аяқталып жатыр, бірақ бәрімен айта кетейін, ойымды аяқтайын толығымен. Мынау егер қарасақ, бұл соңғы хадисте үш амал айтылған. Біреуі әке шешеге жақсылық жасау, бірінші орынға оларды қою. Екінші, ар намыс сақтау, зина жасамау. Үшінші, аманатшыл болу, яғни біреудің мал мүлкін сақтау. Егер осы үш нәрсе қоғамда сақталатын болса, демек Алла Тағала бізден разы болады, бізге көмектеседі. Әке шешемізді бірінші орынға қою. Кей кезде біз бала шағамызды ойлап, жұбайымызды ойлап, оларға ең тәтті нәрсені беріп, әке шешемізге бере алмай қаламыз. Әке шешемізге аптасына қанша рет хабарласамыз, оны да ойлап қою керек. Екінші мәселе, зина нәрсе таралған жерде ар намыс кетеді. Сондықтан да ар намысты болсақ, Алла Тағала бізді жақсы көреді. Үшінші мәселе, аманатшылық. Өкінішке орай, қазір сондай лақтырып кету де көп қой. Жұмыс жеткізеді, еш нәрсесі бермейді. Бұл Алла Тағаланың жек көргізетін іс әрекет, дұғаның қабыл болмауы, сол қоғамның тоқтап Алла Тағаланың разылығына бөлінбеуінің бір себебі. Иншалла осы үш нәрсені біз қалыпқа келтірсек, Алла Тағала бізге разы болып, дұғамызға жауап беріп, қиын қыстау уақыттан бізді алып шығады. Вальхамдулиллахи роббиль алямин. Алла Тағала бәрімізге ізгі істі арттырып, күнәлі істен аулақ болуға нәсіп етсін. Елімізге, жұртымызға, барша мұсылмандарға Алла Тағала көркеюге нәсіп етіп, түрлі пәле жаладан қорғасын. Амин. Аллаху акбар.